Қабірлерді зиярат етудің дұрыс түсінігінен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өз үмметіне қабірлерді зиярат етуді өсиет етті. Өйткені бұда ахиретті еске алу және ғибрат алар адам үшін дүниенің игіліктеріне аш көз болудан сақтандыру бар. Әрі қабірлерді зиярат ету үш түрге бөлінеді. Біріншісі шариғи тұрғыдан дұрыс саналатын зиярат. Бұл қайтыс болған адамдар үшін Аллаһтан дұға және рахым тілеу және ахиретті еске алу үшін жасалатын зиярат. Дінге енгізілген жаңалық бидғат болған зиярат. Ол қабірге онда Құран оқу, немесе намаз оқу, немесе құрбан шалу сияқты басқа да ғибадат түрлерін жасау үшін арнайы мақсатпен бару. Әрі бұл дінге енгізілген бидғат және ширкке жетелейтін амал болып табылады. Аллаһқа серік қосу ширк болып табылатын зиярат. Ол қабір иелерінен көмек және басқа да нәрселер тілеп дұға ету үшін, немесе оларға арнап құрбан шалу үшін, немесе Аллаһтан басқа ешкімге арнауға болмайтын басқа да ғибадаттарды қабір иелеріне арнап жасау үшін істелетін зиярат. Әрі бұл аса жоғары Аллаһқа серік қосу ширк болып табылады. Қабірді зиярат етіп барған адамға, ондағы жатқан мүминдер мен мұсылмандарға сәлем беру және зиярат жасап барған адамы мен сол жерде жатқан жалпы мұсылмандар үшін дұға ету сауапты іс болып табылады. Бұл туралы Бурайдадан Аллаһ оған разы болсын жеткен Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам сахабаларын, егер олар қабірге баратын болса, былай деп айтуды үйреткен хадисте айтылғандай: Ассаламу алейкум ахля дияри минал муминина вал муслимин ва инна инша Аллаху лалахикун. Ас'алуллаха лана ва лакумул афия. Ассаламу алейкум, бұл жерде жатқан мүминдер мен мұсылмандар. Арасында Аллах қаласа, біз де бір күні сендерге қосыламыз. Аллахтан өзімізге де, сіздерге де азаптан құтқаруды сұраймын.